Браво. Кеш шарақ, ел арна көрімендері. Эфирде фрешмен ток-шоуы. Сіздермен тағы бір мәрте жүздесіп отырғанымызға қуаныштымыз. Қадірлі достар, бүгін біз тағы да бір мәселені қозғайтын боламыз. Басты сұрақ. Жастар неліктен шетелге кеткісі келеді? Мінекей, қазіргі жас мамандардың, көпшілік жастардың көңілі шетелдің сыртына ауып жатыр. Бұл мәселемен қалай күрессек болады? Бұған себеп болған не нәрсе? Бұл себеп тың шешімі бар ма, жәнде қайда? Қайсар, жастар осы неге шетелге кеткісі келеді? Марсель, біріншіден тақырыпты талқылайық, мәселені көтерейік, және де келіп отырған қонақтарымызға сөз берейік. Мүмкін шешімді қонақтарымыздың аузынан естіп қалармыз. Ақмаржан ханым, сіз неліктен шетелге кеткіңіз келеді? Сәлеметсіздер ме, рахмет. Мен шетелде білім алғанымды қалаймын. Неге? Өйткені Қазақстанда білім сапасы шетелге қарағанда, әсіресе Европаға қарағанда төмен болғандықтан шетелге білім алғым келеді. Өйткені сіз шетелде оқыған кезде сіздің міндетті түрде ішкі танымыңыз өзгереді. Сіз шетелде жүрген кезде оның өте плюс деп айтамыз ғой, жақсы жақтары өте көп. Мысалы айтатын болсақ, сіз шетелде патриоттық сезіміңіз оянады. Яғни сіз патриот бола аласыз. Сіз шетелге барып оқып, Қазақстанға қайтқыңыз келе ме, немесе сол жерде қалып сұры жұмыс істейсіз бе? Мен оқып, сол жақта тәжірибе жинақтап, сосын мүмкін болса келемін. Мына жерде айтылып жатыр жаңағы, білім мәселесі біздің еліміздегі кішігірім төмендеу. Неге сол төмендеу болып тұрған білімді көтермеске? Мысал қарасаң кеп. Вот сонда сенің өмірдегі бір мақсатың бар енді көтеру. Өмірдің жаңа мысалы сол жақта қалып кеткенше, мысалы жаңа біздің мемлекетімізде төмен, одан же сол жаққа барып жұмыс жасауым керек, сол жақта жаңағыдай ақша табуым керек, сол жақта дегенше адамның өмірге келгендегі белгі бір мақсаттарының бірі ол как патриот ретінде біз мемлекетті дамытуымыз керек қой. Мен өзім шетелде оқыдым, бірақ менің бірінші мамандығым осы Қазақстанда болды. Сіз шетелде қай жерде оқыдыңыз сіз? Мен шетелде Швейцарияда оқыдым, Европада. Швейцарияда. Шетелде оқығаныңыз үшін өкінбейсіз? Өкінбеймін, әрине өкінбеймін. Себебі үлкен өміріңізге пайдасы тиді деп ойлайсыз? Пайдасы тиді, әрине. Ал мемлекетке сіздің шетелде оқығаныңыздың пайдасы тиді ма? Қазақтың қара домалақ баласының сонда оқығаны, ол бүкіл әлеммен сені теңестіреді. Яғни сенің дипломың сол халықаралық деңгейде өзінің мәртебесі бар. Ал екіншіден пайдасы әрең тиді, себебі біз болашақ бағдарламасымен оқыдым. Болашақ бағдарламасы. И сол бағдарламамен сен міндетті түрде осы жақта қызмет атқаруың керек. Өз мамандығың бойынша мен толығымен оны атқарып бітірдім. Демек, қазіргі таңда сіз шетелге қайттан барып жұмыс жасап кетсеңіз болады, өйткені болашақтың талабы бойынша өзіңіздің уақытыңызды өтеп бітірдіңіз. Өтедім, бірақ мен кез келген сәтте сол шетелге кете аламын. Мақсатыңыз қандай негізі? Шетелге қызмет ету, немесе өзіңіздің қабілетіңізбен біліміңізді елімізді көтеруге жұмсау? Біріншіден шетелге егер мен барсам, баратын болсам, сол жақтың тәжірибесін жинап, сол жинаған білімді, тәжірибені осында біраз уақыттан кейін келіп қолдануға. Ол бірінші мәселе. Ал екінші мәселе... Біраз уақыт деген ол қаншалықты уақыт? Ауқымды уақыт. 10 жыл ма? Иә, сол 10 жылдың... Мүмкін 10 жыл, иә? 10 жылдың көлемінде сен үлкен бір мамандықтың профессионалы боласың. Егер сіз шетелге барып, бүкіл дүние жүзіне, әлемге үлкен бір вибрация немесе үлкен пайда алып келсеңіз, сол жақта қалғаныңыз дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, үлкен мына әйгілі адамдар бар, бүкіл әлемге өзінің ықпалын тигізіп жатқан, тек қана экономика емес, саясатта мысалы. Илон Маск, Билл Гейтс, біз білетін. Мысалы, сол Илон Маск сияқты адамдар, ол үлкен идеяның адамдары. Егер сіз соның командасында бірге жұмыс істесеңіз, мен ойлаймын, сол жақта қалған дұрыс, себебі сіз бүкіл әлемге, бүкіл адамзат тарихына үлкен ықпал жасайсыз. Мысалы, мен Илон Маскқа бесплатно жұмыс істер едім. Қазақстанда $10,000 бір жұмыс болса, $100,000, былайша айтқанда, сіз қайсын таңдар едіңіз? Өте жақсы. Илон Маскқа тегін жұмыс жасар ма едіңіз? Жоқ, Қазақстанда $100,000-ға жұмыс жасар ма едіңіз? Ну, ол смотря қандай жұмыс? Қарапайым жұмыс. Мына жақта қабілет бар, ақша жоқ, мына жерде ақша бар, қабілет жоқ. Қайсын таңдайсыз деген нәрсе ме? Қабілет, әрине. Демек, Илон Масктың жұмыс жасауды таңдайсыз. Керемет. Әрине, бұл жақта сенің жұмысың, сенің ұлтыңа, дініңе, көзқарасыңа, этикалық нормаларға қайшы болмау керек. болашақ бағдарламасы жаңа шетелге барып оқыды, сол жақтың тәжірибесін алды, одан кейін жаңа білімін алды, енді жаңа айтылып жатқан дамыған мемлекеттердің одан кейін біздің мемлекетімізге келіп қызмет атқару үшін жасалып отырған дүние. Тек қана болашақ бағдарламасы емес, енді қазіргі таңда жоғарғы оқу орындарында барлық жерде көптеген бағдарламалар бар. Ол бірінші кезекте жаңа қызметтік бағытты алып қарайтын болсақ та, білім бағытын алып қарайтын болсақ та, қазір жаңағы жоғарғы оқу орындарының барлығында шетелдің үлкен университеттерімен көптеген жаңағы келісімшарттар бар. Сол келісімшарт арқылы жоғарғы оқу орындарында жаңағы академиялық мобильділік деген бағдарламамен студенттерді, жаңағы білім алушыларды 3 айға, 4 айға, жаңағы 1 жылға дейінгі уақытта мобильділік бойынша алмасу, білім алмасу бойынша жаңағы жоғарғы жақсы, мемлекетімізге жақсы. Сол жақтың жаңағы білімін көрсін, сол жақтың тәжірибесін алсын, одан кейін бірақ ол жақта қалып кетсін емес, олар біздің мемлекетімізге қайтадан келсін. Егер мен ойлаймын, сол кісі сол жақта қалып, білімімен жаңағы алған, сол жақта тәжірибесін ұштаса, содан кейін Қазақстанға қайтып келсе, бірнеше жылдан кейін ол кісінің осы біздің Қазақстан экономикасына өте үлкен, одан да көп пайдасы тиеді. Мен бола ма бұл жерде? Сіз айтылып отырған жыл қанша жыл? Мәселе ол уақытта ғой. Қанша ол 1 жыл істесін, 2 жыл істесін, тәжірибесін алсын. Бірақ та ол жаңағыдай мен ертеңгі пайдам тиеді екен деп 20 жыл, 20 жылда біз Қазақстан қандай дәрежеде болатын? Ол мамандығына байланысты. Қандай мамандық ол игеріп жатыр? Егер ол мамандығы действительно өте күрделі зат болса, онда онда бірнеше 10 шақты жыл керек шығар. Қазір енді 5 саусақ бірдей емес қой, жастардың барлығы барғанда біреу білім қуып барады, біреу қызық қуып барады. Біз қазір батыстың да мәдениетін, басқаның шығыстың да мәдениетін, қай жақ бізге қызық болып көрініп қалады, сол дүниеге қатты ұмтылып кетіп жатқан жағдайымыз бар. А ол дүние барсын шетелге, бірақ білім іздеп барса, дұрыс жолда баратын болса, онда баруға мүмкіншілік жоғары. Барсын, білімін алсын, оқысын, көрсін, шетелдің тәжірибесін алсын. Мен өзіме шетелде оқып келген адам емеспін. Бірақ та Құдайға шүкір, осы жақтың жоғарғы оқу орнын бітіріп те тірлік жасап жатқан, жұмыс жасап жатқан, жаңағыдай өзіміздің отбасымызға, өзіміздің туған-туыстарымызға кішігірім болса да пайдамыз тигізіп жатқан жағдай бар. Біздің жас енді ғана көтеріліп қала жатқан мемлекетімізді қазіргі жастар көтермесе кім көтереді сонда? Біздің ата-бабаларымыз да, бізден кейінгі ұрпағымыз да бәрі осы жерде өсті ғой, дұрыс па? Біз шетелге ашып кеткенмен одан ешкіміз өзгере қоймайды. Менің түсінігім де осындай. Біздің мемлекетпен шетелді салыстырғанда, шетелде көп қаржыға кенеледі. Осы мәселемен біз қалай күресек болады? Енді көп қаржыға болғанда мен айтып отырмын ғой. Бірінші кезекте бұны шешудің жолы біздің мемлекетімізде ол адам шетелде оқып келген кезде біздің мемлекетімізде жұмыс жасай алатындай мамандықтарды шетелге жіберу керек. Бізге пайдасы тиетіндей. Біз қазіргі таңда материалдық жағдайға, барлық дүниелерге ұмтылып жатырмыз да бір дүниені қалдырып кетіп жатырмыз. Біз өзіміздің рухани жағымызды сәл артқа қарай, тысқары қалдырып жатқан жағдайымыз бар. Ол не себептен? Ол не себептен? Өйткені біз жас мемлекетпіз деп айттым ғой. Жаңағыдай үлкен мемлекеттердің дамуына ілесе алмай келе жатырмыз да. Біз бірінші кезекте әр сөздің, әр жаңа жасалатын істің бірінші байыбына баруымыз керек. Одан кейін барып, әр жасалып жатырған дүниенің, мемлекеттің не үшін жасап жатыр? Болашаққа пәленбай қаржы бөліп жатыр. Ол жаңағыдай мемлекетке, басқа мемлекетке барып оқып жатыр. Қаншама ақша бөлініп жатыр. Ең соңында айланып келген кезде сол жақта қалып кетіп, білімін сол жақта дамытатын болса, ол адам не үшін жібердік? Бірінші кезекте ойланатын дүние. Қарындасым айтып жатыр, біздің мемлекеттің білімі төмен дейді, бірақ айтады, Жетісу туған жер топырағына мен бір уыс жұтамын, жұпарауа мөлдірейсіз дейді. Біздің кіндік қанымыз осы мемлекетте тамды ма, отанымызда тамды ма, біз ұлтқа қызмет жасауымыз керек. Енді ол 1-2 адамның қаржысымен біздің мемлекеттің жыртығы жамалып кетпейді ғой, дұрыс па? Сондықтан оқысын, бірақ елге қайтып келіп қызмет жасау керек қой. Бұл кісі айтып қалды жаңа, біздің мемлекетте кіндік қаны тамды, біздің мемлекетте білім жоқ дейді. Неге жоқ? Мен білім жоқ деген жоқпын. Білім сапасы төмен дедіңіз. Мысалы үшін, мына кісіні қараңыз енді. Осы мемлекетте оқыған білімді қазіргі таңда Абай атындағы ұлттық университетінде бір мекеменің басшысы. Осы кісі шетелге бармаған ғой, барып сол білім алмай-ақ, міне қазір қызмет жасап отыр ғой. Мен оған ешқандай қарсылығым жоқ. Мен өзім де осы Алматы қаласында қазақ жаңағы ұлттық Абылай хан атындағы әлем тілдері университетінде оқыдым, бакалаврда. Әлем еттіңіз ғой, университетіңіздің атын. Иә. Шетелге кеттіңіз деп жүр-ау. Жақсы. Жоқ, мен сізге жоқ деп айтқан жоқпын. Ол салыстырмалы түрде, оны мойындау керек. Оны кез келген қазақ мойындайды деп ойлаймын. Өйткені білім жағынан бізде сапа төмен. Барлық қызмет жасау үшін адамға бірінші кезекте керегі ол адамның қабілеті. Адам өзінің болашақта қандай, қазір мамандық таңдаудың өзінде сенің қай жаққа ыңғайың бар екеніңді дұрыстап білетін болсаң, қабілетіңізді шетелде көп бағаға бағалайды. Әрине, жастарды көтеру керек қой, неліктен сіз бір жерде тоқтап қалмауыңыз керек, алға қарай жылжу керек адам. Сіз бір жерде тұрсаңыз, сіз ол жерден ешқандай результат шықпайды. Мен шетелге барам, сол жақта оқиым, мен елге қайту қайтпауым екіталай деп отырсыз да? Неге қайтпайсыз? Неге біздің Қазақстанымызға пайдаңыз тигізбейсіз? Қараңыз, мен не үшін тигізбеймін? Тигіземін, мен дистанционно да тигізе аламын, иә? Мысалы, жан-жақтан қарастыру керек адам, бір тараппен қарамау керек, жан-жақтан қарау керек, иә? Былай қараңыздаршы, мысалы қарасаң, жаңа Elon Musk деп жатыр, бүкіл әлемге әйгілі жаңағыдай байларды айтып жатыр, ақша, қаржы жағынан да үлкен бір мемлекетке әсерін тигізе алатындай адамдар. Сол адамдар қай жақта білім алыпты бірінші кезекте. Олар бір жоғарғы, бір бүкіл қазір мысалы Сорбонна, Қазақстан, Кембридж жібересін, басқа да жоғарғы бір Сорбонна, басқа бір Франциядағы, Ұлыбританиядағы біз жаңағыда үлкен жоғарғы оқу орындарын айтамыз да. Сол Elon Musk'тар сол жақта білім алыпты ма деген сұрақ қой. Бұл жерде бір нәрсені біз түсінбей келе жатырмыз. Адамның қызмет атқару үшін, өзінің біліктілігін арттыру үшін сол қазіргі таңда шетелдегі жоғарғы оқу орындарының бағдарламаларын да басқасында біз интернеттен ізденетін болсақ, қандай білім беріп жатыр, қай бағытта беріп жатыр, біз ол дүниелердің барлығын интернеттен ақ оқи аламыз негізінде. Біз бірақ өзіміз ізденбейміз. Біз бірінші кезекте қазір мына дүние ғой, біз шетелге шықсақ, біздің абыройымыз артты деген сияқты мәселе да. Шетелге барып келдік, біз Қазақстанға келеміз. Қазақстанның жоғарғы оқу орнында оқыған студенттерді біз менсінбейміз. Неге? Біз шетелде оқып келген адамды жұмысқа аламыз деп. Шетел жоқ, ол мәселе былай ғой. Ол қай жерден оны алсын, қарашы, келді, дипломын алып келді, жұмыс істесін. Оның қабілеті болмайтын болса, ары кетсе бір жарты жылдың ішінде оны жұмыстан былай да шығарып жібереді. Ізденсе болады, бірақ онлайн оқыған бөлек, иә, дистанционна. Бірақ сіз сол нәрсені өзіңіздің көзіңізбен көріп, оны өмірде қолданып, тәжірибе жасаған ол бөлек. Иә, ол әрине ол қолдан алатын адам болса, ол қарашы, сіз тыңдаңыздар да, біз бұл жерде айтып жатқан жоқ, шетелге бармасын деп. Барсын, білімін алсын, бірақ елге келсін де сол дүниені кішкене дәлелдесін. Істесін, көрсетсін, қабілетін дамытсын. Ақшаны көбірек төлесе не істейді енді? Өзінің еліне келеді. Енді біз ақшаның артынан қуатын болса, онда біздің мемлекеттің болашағы жоқ деген дүние ғой. Біздің барлығымыз қазір көріп жүрмін да, мысалы үшін. Қазір көріп жүрмін. Дәл осы жағдайда осы бір 6 айдың шамасы дейікші, біздің Қазақстанымыздан талай азамат кетіп қалды шетелге. Кетіп қалды. Неге? Себебі ақша. Ақшаға кептіреліп тұр. Ол жақта мынандай төлейді екен, бір айлығы 2 миллион екен, бәрі сол ақшаның құлы болып кетті ғой қазір. Адам пенде болғаннан кейін дүниеге жақын, дүниені жүрекке жақын алмау керек. Біз ұлттың қызметін жасауымыз керек. Жастардың санасына қалай кіргізесіз? Жарайды ол ақша деген мәселе, жарайды ол маңызды емес деп қарастырсақ, сіздің, мысалы, біздің Қазақстанда 18 миллион халық бар, иә? Олардың әлеуметтік жағдайы әртүрлі. Кейбір отбасыда шетелге түсу мүмкін, ол жерде қаншама бәсекелес болады, иә? Мысалы, 20 мың адам беру мүмкін, оның ішінде грант 300-400 ғана бөлінеді. Оның ішінде білімді жаңағыдай грантты жеңіп алған адамның тұрмыстық жағдайы төмен болуы мүмкін. Ол не үшін шетелде қалады? Ол отбасын асырау керек. Мысалы, көп балалы отбасылар көп. Солардың ішінде біреу шетелде оқыған болса, ол міндетті түрде не істейді? Әке-шешесіне көмектеседі. Сол жағында қарастыру керек. Әр қазақтың басында үйі жоқ, баспанасы жоқ. Көмектесу керек, шетелде оқысын, басқа жақта оқысын, көмектесін. Бірақ енді қалталы бар азаматтар да кетіп жатыр ғой. Ойлаңыздар. Көбінесе қалталы бар азаматтар кетеді. Көбінесе, иә, қалталы азаматтарымыз кетіп жатыр. Мына экран арқылы біз ана өсіп келе жатқан жастардың санасына соны құюымыз керек та. Әзірден бастап. Ақшасы шетелде көбірек тапқан адам, неге ол шетелге кетпеске? Мысалы, сіз шетелге кеттіңіз, айына $5000 аласыз. Жақсы. Иә, условно, шартты түрде. Ал Қазақстанда сіз аласыз $150 000. Жарайды $200 000 теңге, $500. $200 000 теңге деген ой бар. $500. Ана жақта $5000. Иә, 10 есе көп. Сонда қараңыз, сіз шетелде істеп, жарайды шетелдің экономикасын көтерсеңіз дағы, сіздің өзіңіздің семьяға, өзіңіздің туыстарыңызға, мүмкін жалпы Қазақстанға тұратын мекеніңізге пайдаңыз көп па? Әлде сол $200 000 теңгемен жасап жатып Осы жақта пайдасы көп. Соны бағалай білу керек. Мысалы, мен патриотпын деп, бірақ қалтаңда ақша жоқ. Сонда сіздің пайдаңыз да аз болады. Бәрі барып жатқан Америка Құрама Штаттарына. Қараңыздар, мен бірдеңе айтайын. Сіздің пайдаңызға байланысты, қаншалықты сіз пайда алып келесіз, соған байланысты. Қай жағдайда көп пайданы отбасыңызға тигізе аласыз. Тек қана отбасы емес. Және мемлекет де кіреді. Бұл жағдайда мемлекеттің мемлекетке пайда келмейді. 2 миллион доллар алсаңызда да мемлекетке пайда келмейді. Сіз ол ақшаны мында жібересіз. Қараңыз, сол жалпы қараңыз. Сіз ол ақшаны жинаған ақшаңыздың, мысалы, 5000 доллардың. 1000 долларын өзіңе қаласыз, 4000 доллар семьяға жібересіз. Сол семьяңыз барып, осы жергілікті жерден кәсіп ашты. Жоқ. Мысалы, қарапайым қарасақ, базарға барып киім алады, саудагердің бизнесін жүргізеді, ресторанға барып тамақ жейді, бизнесменнің бизнесін жүргізеді, пәтерді сатып алады, жергілікті жаңағы экономикаға ақшасын. Ол халықтың жағдайы, елдің жағдайы емес. Ол алмасу. Марсель, бір сұрақ қойын, е? Сіз шетелде болдыңыз ғой, е? Ақша таптыңыз ба? Жоқ, мен оқыдым шетелде. Сіздер неге мына дүниені ұмытып кетесіздер де, жаңа, мысалы қарасаңыздар, Америка Құрама Штаттары сондай айтылып жатыр, жұмысқа да сояққа кетіп жатқандар бар. Америка Құрама Штаттарында бізде 100 теңге тұратыннан 2000 теңге тұратынмен ешкімнің хабары жоқ мына жерде. Біріншіден. Мысалы қарасаңыздар, ол жақта не үшін тұратын үйдің бағасымен ешкімнің шаруасы жоқ. Сіздің жаңа тауып атқан 5000 долларыңыз өзіңізден артылмайды. Керісінше, Америкада тұратын үйге төлейтін налогтың өзі 5000 доллар. Олардан қарасаңыз, өте жоғары. Мен Америкада 3 рет болдым. Мен Американың жағдайын жақсы білемін. Жалпы сіз айтып атыз, кейбір заттар ол жақта қымбат. Иә, кейбір заттар салық үлкен. Бірақ ол салығың өте жақсы ақталған. Сенің жаңағы отбасың тұруы, көшенің тазалығы, тағы да сондай әлеуметтік жағдайлар өте жақсы қарастырылған. Иә. Екіншіден, Американың кейбір заттары Қазақстанға қарағанда арзан. Мысалы, машина, көлік. Қайдан алып келеді? Америкадан 5000 долларға алып келеді, мына жақта 10000 долларға сатады. Арзан ба, арзан? Киім. Сіз оны растаможкасын айтсаңыз, сіз оны қарашы. Көлікті айтыңыз, сіз 5 миллион алып келдіңіз, оның әкеген 10 миллионға растаможкасын. Киім ол жақта арзан. Тамақтың кейбір түрлері арзан. Мына кісі айтып отыр, жаңа Американың машиналары дейміз. Бірақ шынымен де қазақтың әр қайсысын алып қарасаң да, әр шетелдің әр машинасымен жүреміз да. Осы қаншам адам оқып келіп жатыр. Айыз сондай бірақ өзіміз қарамаймыз ол машинаны. Я дұрыс айтасыз аға. Телефоныңыз қайдан шыққан? Егер де компьютер программаларының бәрі қайда? Microsoft, кез келген, WhatsApp, қайда, Facebook, бәрі Instagram, бәрі шетелде, бәрі Америкада. Бұл еліктеушіліктің бір түрі ғой. Сол жақтан шықты екен деп Америкада шыққан, Microsoft шыққан деп жүре беретін болсақ, онда біздің еліміз не болмақ? Біздің жаңағыдай оқып, мұна дүние мемлекет сізге үміт артып жіберіп жатыр да, білім ал деп. Мемлекет сізді жіберіп жатыр, білім алсын, сол жақтың жаңа Microsoft-ын оқысын шығып жатқан, одан бізге келсін де бір жаңалық ашсын, бізге сол дүниені енгізсін деп жатыр. Ал сіз осы дүниені аласыз да, сол жақта Microsoft шыққан, мен Америкада жүруім керек. Жоқ, ол екінші мәселе. Бізде сондай ашатын лабораториялар бар ма? Ондай жасайтын команда барымыз. Сіз ашыңыз, лабораторияны ашу керек бізге. Сіз ашыңыз, қазір мысалы жобаға, сіз барып өзіңіздің жобаңызды, елге пайдаңыз тиетін жобаны барып ұсынатын болсаңыз, мен өзім жобамен айналысқан, мен оны аспаннан алып жатқан жоқпын. Бір мектептің өзінде жоба бар қазір, мемлекеттік жобалар бар. Оған қаншама миллиардтап ақша бөлініп жатыр да. Неге сіздер өздеріңіздің жаңағыдай лабораторияңызды, пайдаңыз тигізетін лабораторияны ашып, ертеңгі мынандай дүние бізге пайдасы тигізеді, осы лабораторияны ашатын болсақ, біздің жастарымыз осындай болады десеңіздер, онда сіздерге мемлекет ол жағдай жасайтын еді. Ал ол дүниені бастайтын ешкім жоқ, мемлекет ана керегі деп, кім ол дүниені істеп береді деп іздемейді ғой адамды. Біздің бір номыз, біз өзіміз ізденіп жатқан жоқпыз. Келген жастардың өздері өзінің тірлігімен, отбасын бағумен, басқа дүниемен айналысып жатыр да. Олар шетелге барғандағы мақсат не? Бағдарламамен сізді болашақпен не үшін жіберді? Сол жақтан білімін жоғары алып келсін, Қазақстанға келгеннен кейін осы жақтың біліміне өзінің пайдасын қоссын, жаңалық ашсын, дұрыс айтасыз, оны дұрыс айтасыз. Айдын мырза, сіздің мамандығыңыз қандай? Мен туризм, мамандығым туризм бойынша. Туризм, сіз өзіңіздің мамандығыңыз қалай? Иә, мен қазір сонымен айналысатым. Қабілетіңізді мемлекетке қалай қолданасыз? Сіз өзіңіз. Және осы жақта соны атқарып жатырмын. Демек, экономикаға аздап болса да пайдаңыз тигізіп жатсыз. Енді қараңыз, Айдын мырза, жұмыс жасаған жоқсыз, иә? Жұмыс жасаған жоқсыз. Қай жерде? Шетелде. Сіз тек оқыдыңыз. Енді сіздің біліміңіз тек теориямен ғана шектеліп отыр. Сіз қалай мүмкін 5 жыл жұмыс жасап келгеніңіз дұрыс деп ойлайсыз ба? Дұрыс педі, солай болды. Істеп келсем, сол кезде Қазақстанға пайдаңыз көбірек тиермеді. Істеп келсем, бірден нелер практикамен. А мына жақта қалай айтқанда, орысша айтқанда методом проб и ошибок деп не істейсіз. Ауыл жақта кішкене стандарт деген заттар бар. Стандарт. Туризмге қандай жаңалық енгіздіңіз Қазақстанға? Қанша жыл болды? Қараңыз, Дидар мырза, ол мәселе, сіз жаңалық енгіздіңіз. Жоқ, бір дүние жасадым. Біз жерде туризм саласы емес қой, біз талқылап отқан. Біз талқылап отқан жаңағы шетелге кеткен жастардың мәселесі. Қандай жаңалық? Сіз талқылай да жаңалық. Орынды сұрақ. Алтамызды шеше алмаймыз. Сіз өзіңіздің айтқан дүниеңізге өзіңіз қарсы келіп жатсыз. Мәселе жоқ. Ол жаңалық ашу, ол деген үлкен бір сен ученыйдың дәрежесінде болу керек. Біз бір нәрсені миымызға сақтап алуымыз керек та, шетелге кеткен азамат болсын, басқа болсын. Шетелге кеткен азаматқа Қазақстан жағдай жасап отыр ма? Ол Қазақстанға қайтып келіп қызметін атқару керек. Біз сол дүниені міндетті түрде ол дүниені біздің жастарымыздың бойына сіңіруіміз керек. Мен кәсі, ол адам өзі міндетті емес. Жоқ, біз 19 миллион халықпыз. Болашақта біз қайтып келеміз. Мен мысалы бірнеше адамдарды білем, сол жақта жұмыс істеп, мына жаққа қарағанда бір 10-20 көп айлық табатын сол жұмыста. Олар бірақ айтады, мен бәрібір келем осында. Қашан? Ол түптің түбінде келеді. Қашан? Сөзбен айтпай, ақшаның төңірегінен шыға алмай жатырмыз да. Енді шынымен де ол жақта ақшаны көп табатын шығар. Бас мәселе ақша ғой. Ақшаны көп табады екендер, біздің мемлекеттің абыройын түсіріп тастамайық. Шетелде не үшін оған сұраныс болады? Егер оның бір жер жұмыс жасаған кезде басын, оның миы болатын болса, ол шетелге қана сол жұмыс жасап отырған мемлекетіне пайдасын тигізіп жатыр. Ол оны просто ақша деген, ақшамен алдап отыр да, просто беріп отыр. Оның бүкіл информациясын, бүкіл білімін сол мемлекет пайдаланып отыр. Біздің мемлекет қалтаңызда түз ақша жоқ, бірақ сіз патриотсыз. Пайдаңыз қалай болады? Сізде болашақпен барып келдіңіз, қазір жұмысыңыз жасап отырсыз ғой. Сіздің бір тиынның жоқ емес бар ғой. Үстіңізде киіп отырған киіміңіз бар, басқасы бар. Айланып келген кезде сіздің өзіңіз дәлелсіз, то, что болашақ басқа мемлекетте оқып келіп, Қазақстанға тірлік істеуге болатынына. Болды. Сіз сияқты барлығы істей алады оны. Просто бұл жерде қызығып қалатын, ол мемлекетте оның білімі жоғары ма, оның алған білімі жаңағыдай, ол мемлекетке пайдалы болатын болса, оған қолына ақшаны береді, қалып бізге пайдасы тиеді. Ол Қазақстанға мүлде пайдасы тиіп жатқан жоқ. Сіз ол адамдарды тоқтата алмайсыз. Әркім өзінің құлай ғой, сіз айтқанмен ол өзгермен мүмкін бәрі. Ол қашан тоқтатамаймыз, қадап сіздер осыдай отырып, біздің өсіп келген, оқып келген адамдарымыз кет деп айтсаңыздар. Со жақта барыңдар, ақша неге таппасқа, о жақта ақша көптеп біз ұрандата берсек, онда біздің жастарымыз кетеді. Біздің айтып жатқан дүниеміз не? Олардың бойына біз сіңіруіміз керек. То, что шетелден бөлек білім алып келсін, басқасын оқысын. Бір нәрсені түсінейік, Қазақстанда қызмет атқаруға болатынын, ақша табуға болатынын. Мынандай сұраққа келсесіз ба? Егер ол шетелге барып, тәжірибе жинап, қайтып келгенше. Жоқ, ешқандай мәселе жоқ. Мысалы айтып отырып, оған келсесіз. Сіздің бағдарлама келсесіз. Я жоқ, келсесіз. Жоқ, қараңыз, ол уақытына байланысты, ол 20 жылға кетіп қала ма? Ол 20 жыл, ол 20 жыл, 50 жыл. 3 жыл, 5 жыл ары кетсе сондай шығар тәжірибеге. Тәжірибе алу үшін ол уақыт жетеді. Кешіріңізші, мен бір айтайын, мен мамамның апкесі Канадада тұрады. Жайында олар жылына 100 мың, 70 мың доллардай табады да, мысалы, айына 5 мың доллар дейікші, сол 5 мың доллары 1000 доллар квартираға кетеді, үйге кетеді. 1 мың доллар налог деген ужас. Біздің Қазақстан налогы шүрекен ғой деп соларды істегеннен кейін налогы кетеді, медицинаға 1 мың доллар кетеді. Сода оларда 2 мың доллар қалады. Оның оқусыны бар, оның баласын сабаққа ар жаққа бер жаққа апаруы бар жайында олардың айдың аяғында біздің Қазақстанда сияқты ақшасы жоқ болады. 5000 доллар табады деген ол нәрсе гарантия емес. Сұрақ кезекте. Сұрақ Ақмаржан айтты ғой. Сізге Марсель мырза, сізге қонақ берейік. Сізге олар сондай ақша тауып қандай жағдайда тұрып жатыр қазір? Кедейшілікте ме? Жоқ, енді біз олардың кедей тұрып жатқан жоқ, бізде Құдайға шүкір кедей тұрып жатқан жоқпыз. Аллаға шүкір нанымыз бар, тұзымыз бар. Бала шаға. Біздеріне ұнай ма? Оларға ма? Иә. Иә, ұнайды. Ұнағасынша жақта жүр ғой. Ұнағансын дегенде олар Қазақстан азаматы емес. Біз менің жанұямдағылардан бірі, мен жалғыз ғана Қазақстанда туылдым. Мен Қазақстанда туылдым. Қазақстан азаматы. Жоқ, Қазақстан азаматы. Мен Қазақстан азаматым, бірақ мен әке-шешелерім және бүкіл туысқандар Қазақстан азаматы емес. Канадада тұрады, иә. Солардың өмірін салыстырған кезде бірдей бәрі. Жоқ, мен Марсельге сұрақ қояйыншы, мысалы үшін, сіз шетелге болдыңыз, туысқандарыңыз Канадада тұрады, сол жақтың тамағын ішеді. Сіз Қазақстанда не қызықтырады? Не істеп жүрсіз бұл жақта? Мен бұл жерде туылдым. Әне? Ана тілінде сөйлейсіз. Бұл жерде туылдым, және де мен қалай кетемін Қазақстанға? Қызмет жасайсыз. Қош үміт деуге болады емес пе? Патриоттық деген осы не? Патриоттық деген осы екен. Ақмаржанға бір сұрақ. Сіздің ойыңыз осы бүкіл айтылған, талқыланған сөздерден кейінгі ойыңыз қаншалықты өзгерді және қандай бағытта? Мен эфир басталғалы ешқандай ойым өзгерген жоқ. Яғни мен келуім екіталай деген әңгіме болған жоқ. Мен барамын, оқимын, тәжірибемді алмастырамын. Содан кейін қайтып келемін. Мен ондай ешқандай қайтып келем деп айтқан жоқсыз. Мен көрем дедіңіз. Жоқ, негізі біз оны дұрыс түсінбей қалдық. Ол елді көремін деді. Елді көріп, адамдармен танысып, алайық деп айтқан. Біз просто бәріміз сөйлегенінге ол қыз бала болғаннан кейін дұрыс естімей қалдық. Оқысын, білім алсын, елімізге келіп қызмет жасасын, иман әлсіремеу керек та бұл жерде. Әр азаматтың азаматы ұлтқа қызмет жасасын, мен айтатыным сол. Жақсы. Керемет. Дидар мырза, жалпы жастардың шетелде қалып қалмау үшін, осы жерге қайтадан келу үшін қалай қызықтырасыз, қандай шешімдеріңіз бар? Бірінші кезекте қараңыздар, бұл мәселенің шешімі мына жерде 4 адам отырды, біз шешімін шығара салдық деген мәселе емес. Бұл өте түбі тереңде жатқан дүние. Біздің айтып жатқанымыз оның ойыңызша ғой енді. Оның барлығы біздің жоғары тұстары. Бірінші кезекте біз жасауымыз керек. Жіберіп жатқан мамандықтардың барлығы ертеңгі күні Қазақстанға келгенде қызмет атқара алатындай мамандықтарды шетелге барлығын жіберіп мүмкіншілігін жасау керек. Мемлекеттің тарапынан жасалатын дүние болғандықтан мемлекет ол жастардың барлығын жібереді. Не үшін? Мемлекетке пайдасын тигізу үшін. Барсын өзінің қалтасын толтырсын деген мәселе емес. Енді олар қайтадан келу үшін бірінші кезекте біз патриоттық дүниелердің бірінші кезекте патриоттық дүниелердің біздің қазақ жастарының бойында дамуына бірінші кезекте көптеген жұмыстар жасауымыз керек. Жаңа айтып жатыр ғой, патриоттық сезім жоқ деп, оны отбасыдан бастау керек сияқты деп ойлаймын. Өйткені әр отбасыда егер де сондай әңгіме қозғалатын болса, онда міндетті түрде кез келген азамат болсын, азаматша болсын, үлкен болсын, кіші болсын, ол міндетті түрде отанына оралады деп ойлаймын. Біз жаңа айтып жатыр, Қазақстан ол үшін экономикасы дамысын, одан кейін барып біз келе аламыз, жаңағыдай жастар келеді. Дайына келмесін дейсіз. Сол экономиканы ол жастар қайта көтерсін кеп, сол кезде ғана одан кейінгі поколениялар, одан кейінгі жаңағыдай болашақ бойынша оқып жатқан жастар, сол сіздерге алғыс айтып отыр. Мемлекеттің алдында да, Құдайдың алдында да, сол кезде сіздердің арларыңызда, беттеріңізде ақ болады деп ойлаймын. Құрметті көрермендер, бүгін біз мінекей шетел асу тақырыбын талқыладық. Мәселелер көтерілді, себеп салдар айтылды, тіпті көптеген ұсыныстар да болды. Дегенмен де соңғы шешімді құрметті көрмендер, біз сіздерге қалдырамыз. Пікірлеріңізді астына комментария қалдырыңыздар. Келесі кездескенше аман болыңыздар ағайын. Жақсылықта жүздесуді жассын. Ел арна қосылулы болсын, құрметті достар. Ара! Пока-пока!